Мен саған бір құпия айтайын ба? Бірақ ешкімге тіс жарма. Бұл екеуміздің арамыздағы сыр болып қалсын. Мен күнде кеш батқанда жұлдыздар арасымен жер ғаламшарына ұшып келем. Ертегін жақсы көретін Ерсұлтан мен Кәусәрді білесің ғой. Олардың үйінің шатыры менің сиқырлы бөлмем. Мыңдаған жылдар бойы осы жер құпия мекенім болады. Başladın gezgele deken. Men ғажайыптар ғаламшарынан келген ертекшімін. Балалардың досымын. Өйткен олар тылсымға сенеді, адал достықты бағалайды. Менің сиқырлы кітабым ертегінің қазынасы. Саған арнап ертек айтайын. Ерсұлтан, не істеп жатсың? Мен қайық істеп отырмын. Көмектесейін бе саған? Қане, ана қағазды бере қоймын. Қазір мен саған жасап беремін. Айтпақшы, осы қайықпен кімдер жүреді? Қарақшылар. Тағы? Балықшылар жүреді, е? Балықшылар жүреді. Балықшы мен қайық жайлы сендерге ертек айтып берейін бе? Ендеше тыңдаңдар. Ерте-ерте-ертеде бір үлкен ауыл болған екен. Ол ауыл өздерінің күнделікті асын өз ауылының қасындағы зон арнасы кең бір өзеннен аулап жеп отырған екен. Бір қызығы, сол өзеннен күнде әртүрлі балықтар аулайды. Әртүрлі балықтар аулайды. Сол жерде бар ғой. Өте ерекше. Бір жағы жасыл түсті, бір жағы жаны қызыл түсті бір балық. Ол жылына бір рет жүзіп өтеді екен. Оның жүзіп өтетін уақытын бүкіл ауыл болып, бәрі күтеді дейді. Егер балық қырымен жүзіп өтсе, демек осы жылы көп балық аулай беруге болады деген сөз. Ал егер ол шалқалап жүзетін болса, шалқасынан жүзетін болса, ендеше күніне екі балық қана аулау керек деген мағынаны білдірген екен. Міне. Сөйтіп, қаншама жыл ауыл тұрғындары бұл қасиетті балықтың осындай белгісін мүлттіксіз орындайтын болған екен. Міне, бір күні балық жүзіп өтетін күн туыпты. Сөйтіп, адамдардың бәрі тағатсыздана күтіп отырады. Бүгін қалай жүзіп өтер екен? Шалқамен жүзіп өтер ме екен, жоқ қырымен жүзіп өтер ме екен деп қатты күтеді. Сөйтсе, балық қалай жүзіп өтеді деп ойлайсыңдар? Шалқалап жүзіп өткен екен. Шалқалап? Иә, шалқасын. Сөйтіп, ауыл тұрғындары бәрінің көңіл күйі түсіп кетеді. Енді біз күніне екі ақ балық аулайтын болды, қиын болды. Бірақ енді біз жылдар бойы осы балықтың белгісін мүлтіксіз орындап келе жатырмыз ғой. Демек, адамдар ма? Балық па? Балық ұйықтамайды. Неге? Ол қасиетті балық. Ол ұйықтайтын, ұйықтамайтын тіпті мен де білмеймін оны. Ешкім білмейді, ол көрінбейді ғой. Ол адамдардың алдынан бір ақ рет жүзіп өтеді, жылына бір рет болды. Сөйтіп, бүкіл балықшылар күніне екі балықтан ғана аулап жүрген кезде ауылға жаңадан бір тұрғын келеді. Содан кейін ол айтады: «Әй, сендер немене ақымақсыңдар ма? Қайдағы бір балықтың сөзін тыңдап, жүріңдер одан да мен сендерге керемет балық көп жерді көрсетейін. Жүріңдер» деп қайығымен анау өзеннің бір жағасына барып жүзіп барады да өзінің ауын тастап келіп жібереді. Көтеріп алған кезде ішінен көп балық шығады. Бүкіл балықшылар деп қол шапалақтап, жақсы болды ғой, молшылық болатын болды, жақсы болды, жақсы болды деп сөйтіп қат шапалақтап қуанады да, бәрі мәз-мәйрам болып балықтар дорбаларына салып жатқан кезде анау жақта қайықтың үстінде бір қария отырады. «Әй шырақтарым, киелі балық не дегенін көрдіңдер ғой. Болмайды, күніне екі ақ балық аулауымыз керек. Әйтпесе сол балықтың киесі атады. Болмайды, қойыңдар» деген кезде балықшылар тыңдамайды. Жарайды дейді де қария өзінің қайығымен жүзіп кете барады. Бір күні қатты жел тұрады. Қамыстардың бәрін қозғайды. Өзенде жүзіп жүрген қайықтардың бәрі аударылып, сөйтіп ескектерін жоғалтады. Қайықтар тесіледі, суының түбіне кетіп қалады қайықтар. Сөйтіп көбінің қайығы жарамсыз болып қалады.
жалгыз гана кайык калат. Иә, жалгыз гана кайык калат авылда. Ол кимнин кайыгы деп ойлойсуңдар? Ол жанагы карыянын кайыгы дурс айтасың. Осындай бир кичкентай кайыгы бар. Мине көрүндөр мү? Осындай кайыгы. Үткөнү кария балыктын белгисин тыңдады, иә? Сөйтип бүкүл ауыл тургундары кариядан көмөк сурайт экен. Кайыгыңыз бере турмушчу, балык олоп берейикчи. Биздин кайыгыбыз жарамсыз болуп калды, сынып калды деп. Бирөөнүн кайыгы калмаган. Ол өтө кең бейилди, ак жартын киси болгондуктан баарына кайыгын бере берди. Бир күнү кариянын үйүнө үлкен бир аксакал конокко келет. Ол эми кең бейил кой. Үйүндө бар жогу күнүнө эки ак балык аулайт. Сол эки балыгынын бирөөн өздөрү жеп койгон экен, бирөө гана калыпты. Сол жалгыз балыкты сол кисиге асып берет. Сөйтүп тамагын берип, келеси күнү ал энди рахмет, мен жолго чыгайын деп турган кезде кария сурайт. Ренжимесеңиз, маган бир акыл кеңесиңизди айтсаңызчы. Мынау биздин ауылда бирде бир кайык калган жок. Балыкчылар үнөмү менин кайыгымды сурай берет. Мен эмне истесем болот? Бизде жокшулук болуп жатыр. Калай күн көрөмүз? Айтыңызчы, акыл кеңесиңизди бериңизчи дейт. Сол кезде ана үлкен киши аксакал айтат. Сиз кайыгыңызды сууга батырып жибериңиз дейт. Ол калай? Жалгыз кайык, бир ауылда бир ак гана кайык. Биз ачтан кырыламыз кой. Ол калай болот деген кезде үндемей кетип калат. Содон кийин кария ойлойт. Жарайт энди эмне болсо осы күн көрсүмдү көрүп эки балыгымды аулап жүрө берейин дейт. Сөйтүп жарты жыл өтөт. Жарты жыл өткөндөн кийин ауылдын адамдары кайыгын сурай берет, сурай берет. Акырындап алар аш көздөн күнүнө эки балыктан эмес, акырындап балыктын санын көбөйтө баштайт. Кайтадан адамдар жаман боло баштайт. Сол кезде кайтадан дабыл турат да, кайтадан жел согуп, суу деген өзүнүн арнасынан асып, суу көбөйүп ауылдын үйлөрүнө жакындай баштайт. Сол кезде ауылдын адамдарынын баары кийим кешектерин жыйнап, иә, кийим кешектерин жыйнап, бүкүл зат, иә, башка жакка көчүп кетет. Содан кийин сөйтүп кайыгын сурап жүргөндө бир балыкчылар кариянын кайыгын сууга батырып жиберет. Мине сөйтүп кария кайгысыз калат. Кайгырат, эмне истейм, эми кайтып күн көрөм. Кайгырып отурат да көрүш ауылга барат. Көрүш ауылга барса, ал жерде көп кайыктар сатат экен. Мине берекелит деп ишинен таңдап жүрүп алайын десе акчасы жетпейт. Кайыктар көп, бирок акча жок. Содан кийин бар жыйган терген акчасына кичкентай бир шети тесилип калган, бузулуп калган бир кайыкты сатып алат. Сөйтүп аны өз алдына алып келет да, анын тесик жерин жамайт, агач менен жамайт. Жагы тот басып кеткен жерлерин баарын сырлап бояйды, бояулар менен сөйтүп әп-әдемі жап жаңағы өзінің қайығын жасап шығарады. Оны көрген жұрттың бәрі таң қалады. Мә, сіздің мұндай шеберлігіңіз бар екен. Біз баяғыдан бер сынып жатқан қайықтарымызды сізге жасатпаймыз ба? Не қып айтпайсыз деп. Ендеше әкеліңдер қайықтарын жасап берейін дейді қария. Сөйтіп бүкіл ауыл тұрғындары өздерінің сынған қайықтарын сол кісіге жасатады. Міне, сөйтіп өзі жақсы бір өзіне жұмыс тауып алған екен. Сөйтіп күн көріс жасап, өзінің азығын тауып жеп жүреді. Міне, сөйтіп бір жыл өтеді арада, жағы киелі балық қайтадан жүзіп өтеді деген сөз шығады. Бүкіл халық өзеннің жағасына жиналады. Бәрі тағатсыздана күтіп тұрады. Қалай өтеді екен? Қырмен өте ме екен, жоқ шалқайып өте ме екен? Қырмен өте. Дұрыс айтасың. Бұл жылы балық қырмен өтеді. Сол жерде той думан болады, халық жақсы болды. Енді біздің балық аулауға ешқандай шектеуіміз жоқ. Демек қанша аулағымыз келсе, сонша аулаймыз деп, бәрі бақыттан бас айналып, той думан жасап, әндетіп, би билеп сол жерде керемет көңіл күйде өмір сүріп жатады. Міне адамдар көңілде болып жүреді. Ұнады ма ертең? Иә, иә. Ендеше кішкентай бүлдіршіндерімізге сау бол айтайық, иә? Осы мен ертегі дәмім, мен келіп көрпеңді жабам, басыңнан сыйпаймын байым, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты, көзіңді жұма ғой бота, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бұл ән, бағытты аспанға бұрам, жап жарық жұлдыз боп көкте,
Uyğunda köz etip duran.